Дүниелік банк Баткен облысын өніүктürüуге 50 миллион доллар қаражат берет анын жарымы жардам меретінде қалған бөлігін насыя түрінде berілет. Бұл тұрау экономика жана коммерция министрі Данияр Амагелдиев жоғорғы кеңештің тармақты комитетінің жиынында bildirdi. Анын айтымында насыяның пайыздық жүйесі 0.75% да түзет. Насыя 37 жылға беріліп анын 6 жылы жеңілдетілген мезгіл болып саналады. Министрдің орнын басқару Чоросейтовтың айтуында аймақта өніүктürüу жобары 2027 жылға дейін қоң өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги тарабынан ишке ашырылат